Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Рүстемов Абай Серікұлы. Мен Алматы қаласы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы жоғарғы медициналық колледжінің терапия пәнінің оқытушысымын. Бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз стенокардия ұстамасы кезіндегі жедел көмек көрсету. Ең алдымен коронарлық жетіспеушілік синдромына анықтама беруіміз керек. Қалыпты жағдайда жүректің бұлшықетін қанмен екі артерия қамтамасыз етеді. Ол оң жақ және сол жақ коронарлы артериялар. Осы артерияның өткізгіштігінің бұзылуының салдарынан жүректің бұлшықеті қанмен дұрыс қамтамасыз етілмейді. Артерияның өткізгіштігінің бұзылуының бірден бір себебі болып, оның қабырғасының атеросклероздық процеспен зақымдалуы болып келеді. Осылайша артерияның өткізгіштігі біртіндеп тарылып, қанның жүруіне кедергі жасайды. Осылайша жүректің ишемиялық ауруы дамиды. Ол артерияның бойымен келіп түсетін қан мөлшерінің миокардтың қанға деген мұқтаждығына сай болмауы. Ол әртүрлі ишемиялық процестермен сипатталады. Жүректің ишемиялық ауруының бейімдеуші факторлары ол салауатты өмір салтын сақтамау, дұрыс тамақтану, жиі зиянды әдеттермен әуестену және де созылмалы аурулар ол артериалды гипертензия, қант диабеті және де жиі ұзақ уақыт күйзеліс жағдайында жүру. Жүректің ишемиялық ауруының бірнеше клиникалық түрлері бар. Солардың бірі стенокардия ұстамасы. Стенокардия ұстамасы төс артында қысып, басып ауру сезімімен сипатталады. Ауру сезімі сол жақ қолға, сол жақ жауырынға және де жақ сүйегіне дейін берілуі мүмкін. Ұстама көп жағдайда физикалық күштемеден кейін пайда болады, немесе эмоционалдық күйзелістен кейін. Ұстаманың ұзақтығы ұзаққа созылмайды, 10-15 минут. Және де нитроглицерин таблеткасын қабылдағаннан кейін тез арада басылады. Стенокардия ұстамасының объективті көріністеріне науқастың қорқыныш жағдайында мәжбүрлік жағдайда отыруы, қолын жүрегінің тұсында ұстап, терісі бозарған, ылғал тер басқан, жүрек аускультациясын жасаған кезде тондардың әлсірегенін, тахикардия және де пульс бұзылуын естуіміз мүмкін. Стенокардия ұстамасы кезінде алғашқы бұл көмекті көрсету реті ең бірінші өзін таныстырудан бастайды. Өзін жақсылап таныстырып, науқастың сеніміне кіру, көрсетейін деп жатқан көмектің нәтижесіне тікелей ықпалын тигізеді. Екінші кезекте міндетті түрде дәрігерді шақырамыз. Барлық іс-әрекет дәрігердің қадағалауында болуы керек. Науқасқа физикалық және психикалық тыныштандыру қалпын береміз. Ол Фаулер қалпы, жартылай отырған немесе жартылай жатқан. Науқасты таза ауамен қамтамасыз етеміз. Керек болған жағдайда ылғалды оттегін береміз. Қолды 111-ші бұйрыққа сәйкес өңдеп, стерилді емес қолғап киеміз. Науқасқа тіл астынан бір таблетка нитроглицерин береміз. Немесе нитроглицериннің спрей түрін қолдануға да болады. Науқастың қан қысымын, пульсін анықтаймыз. Міндетті түрде стенокардия ұстамасы кезінде электрокардиограмма түсіреміз. Көріп тұрғандарыңыз электрокардиограмманың электродтарын орналастыру тәртібі. Стенокардия ұстамасы кезінде электрокардиограммада ST сегментінің изолиниядан төмен орналасуы және де T тізшесінің өзгерістері. Ол изолиниядан төмен орналасып теріс мәнге ие болуы мүмкін, немесе оң мәнде жоғарылаған үшкірленген. Науқасты тыныштандыру үшін карвалолдың 30-40 тамшысын береміз. Және де бір таблетка аспирин шайнауға береміз. Міндетті түрде науқастан сұраймыз, аспиринге аллергиялық реакциясы бар ма, жоқ па. Әрқашан науқастың жағдайын қадағалап, артериалдық қан қысымын, тыныс алу жиілігін, пульсін өлшеп отырамыз. Стенокардия ұстамасы кезінде әдетте нитроглицерин таблеткасын қабылдағаннан кейін көп ұзамай ауру сезімі басылып, науқас өзін жақсы сезіне бастайды. Науқас өзін жақсы сезінгеніне көз жеткізгеннен кейін барлық медициналық қалдықтарды утилизациялауға арналған контейнерге тастаймыз. Осылайша науқасқа стенокардия ұстамасы кезінде көмек көрсету алгоритмі аяқталады. Жүректің ишемиялық ауруын профилактикалық шараларына
салауатты өмір салтын сақтау, дұрыс тамақтану және де жасқа байланысты скринингтен өту және де созылмалы ауруларды дер кезінде емдеу. Алгоритмнің мақсаты студенттің стенокардия ұстамасы кезінде алғашқы медициналық көмек көрсету дағдысын қалыптастыру және оны арттыру. Кері байланыс мақсатында алгоритмді жаттап, орындалу тәртібін көрсету. Кардия ұстамасы кезіндегі дәрігерге дейінгі көмек. Бұл кезде мақсаты ауырсыну сезімін басу болып табылады. Керекті заттарға ЭКГ аппараты, муляж, кушетка, одан кейін мақта шариктерімен қысқыш керек, 70% диэтил спирті, лейкопластыр керек, резеңкелі жгут, ауа жастықшасы, фонендоскоп пен тонометр, одан кейін стерилді емес қолғаптар керек, дәке салфеткалары, система, және 5-10-20 мл шприц, лоток, және қауіпсіз жоюға арналған контейнер керек болады. Ең бірінші сәрекет, ол науқасқа келген кезде өзімізді таныстырамыз, одан кейін дәрігерді шақырамыз, науқасты физикалық, психикалық түрде тыныштандырамыз, ауаның өткізгіштігін тексереміз, қысқан киімдер болса босатамыз. Одан кейін дәрігердің тағайындауы бойынша нитроглицерин таблеткасының 0,10 мың 5 миллиграммын тілдің астына береміз. Егер де әсер болмаған жағдайда, соны 2-3 минут сайын қайталап отырамыз. Одан кейін науқастың артериалық қан қысымын, тыныс алу жиілігін, пульсін тексереміз, ЭКГ жүргіземіз. Және де одан кейін карвалол тамшыларының 30-40 тамшысын береміз. Жүрек тұсына қышақ қағазын қоямыз. Және де ацетилсалицил таблеткасын, бір таблеткасын шайнатамыз. Және де науқасты үнемі қадағалап отырамыз, оның артериалдық қан қысымын, пульсін, давлениесін барлығын тексеріп отырамыз. Және де қолданылған барлық шприцтерді, мақта шариктерін, қолғапты қауіпсіз жоюға арналған контейнерге тастаймыз, қолымызды жуып, шараны аяқтаймыз. Назарларыңыз үшін рахмет. Сау саламатта болыңыздар.